Hey yo, what's up, my niggas? Кеше папкаларды ақтарып атып, не тауып алғанымды білесіңдер ма? Ой, ешкім ештеңе көрген жоқ, ұмытыңдар. Короче, кеше түсіру керек ойындардың списогін тауып алдым. Сонау 2017-ден или 2018, есімде жоқ. Иә, мен сол кезде де видео түсіретінмін және ол видеолар каналымда бар. Бірақ олар скрытый. Егер сол видеолар доступный қылдырғанымды қаласаң, комментарияға жаз. Немесе осы видеоға 1 миллион лайк жинады. Короче, кеттік. Чел, қыз 21 ғасыр, ешкім интро қолданбайды. Ну, come on, бұл уже модно емес, еще и Майнкрафт. Oh my God, сен не 2017 жылда қалып қалғансың ба? Ай, айтпақшы, я люблю, когда волосатые мужики обмазываются. Бүгін біздің ойнайтын ойынымыз Wacky Wackies Cookies Cookies. Маңызды емес, кеттік, ойнаймыз. Бұл ойында бізге мына тұрған заттардан біреуін таңдау керек, сонда білмеймін не болатынын, сондықтан таңдай салайық. Например, ноутбук. Не болады деп ойлайсыздар? Да. Мұндай поступоктан кейін, әрине, қыздан кешірім сұрау керек, например, подарок беріп. Ойбай, құдай сақтасын. Так, не екен? iPhone Pro Max почканы сатып немесе кредитке, если сен қазақ болсаң, әрине. Бұл ешқандай да iPhone болмай шықты. Демек, мына адам қазақ емес и түсініксіз бірдеңе сыйлады. Басына киді. Мынау не? А, түсінікті. Бұл сыйлық, жан. Ұлды да сыйлықсыз қалдырмау керек. Осы жолы бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Бір-біріңді өлтірудің керегі жоқ, өтінемін. О, бокс қолғабы тоже жақсы. А хотя ешкім ешкімді өлтірген жоқ. Тіпті ұлдың жағдайы да нормально. Саған нормально ғой, иә? Бастысы, ешкім ешкімді өлтірген жоқ. Oh my God. Лучше өлтіре салған дұрыс еді. Үмітіміз үзбейік, әлі жақсы бірдеңе болар. Мысалға, мынаны таңдағанда не екенін білмеймін, сондықтан таңдай салайық. Оу, hasta la vista, baby. Өмір алма кезек. Мен уже жақсы бірдеңе болады деп ойламаймын, сондықтан мына аяқ киім таңдай салайық. Неужели? Неужели жақсы бірдеңе? А, чё? Чё? Ну, түсінікті. Тоңдырып тастаған өткен күнім, қурап, солып қалып кеткен гүлім, өткен бастар ұйқысыз түнім, таңдары қайда еді төккен нұрын? Жо, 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 мұндай арсыздықты қараусыз қалдыруға болмайды, оны сабау керек. Мысалға, мына жұдырықпен. Мә, сол керек саған, оңбаған. Енді әйелің көзіне сүп салмайтын боласың. Молоди, молоди. Чё? Тамақ ішіп отырғандардан кешірім сұраймын. Жо, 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 мына ойынды енді ойнай алмайтын сияқтымын. Сондықтан соңғы бірдеңе таңдай салайық. Мысалы, мына жүректі ол оған подарок береді және екеуі бақытты да ұзақ өмір сүреді. Торт та жаман емес, негізі, жай ғана шутка, о, шутка. Это пранк, жан. Все, осы жолы точно соңғы рет, видеоның соңы хотя бы жақсылықпен аяқталу керек, сондықтан ұшақты таңдай салайық, екеуі саяхатқа барып, там қыдырып, жоқ. Так, так, что болады екен? Опа. О, жүрек, наконец-то соңы жақсы. Чё? Чё ты? What the fuck? Жо, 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 осыдан кейін қалай ойнайсың, короче, осымен болды, ешкім соңына дейін көрмеген де шығар, көрмейтін де шығар, короче, маңызды емес. А, мен кеттім. Қалай шығады? Кача!